40 жоқ оқушы Ұлыбританияның Кренфилд университетінің аэрокосмос мектебіне оқу танымдық сапарға аттана. Ол үші жас қалымдар тұңғыш президент елбасы қоры ұйымдастырған республикалық конкурсты өз білімдерін дәлелдеуі қажет. Көлік тасымалы саласына арналған бұл байқау биыл екінші рет өткізіліп отыр. Оған еліміздің барлық өңірлерінің оқушылары қатысты. Қазылар алқасы үздіктерді анықтауда жобаның тиімділігі мен шығармашылық ойы және ағылшын тілін қолдануына басымдық берді. Ал бұндай білім байқаулары оқушылардың техникалық мамандықтарды таңдап, осы салаға деген ынтасын оятуға септігін тигізеді дейді ұйымдастырушылар. Бұл өткізіп жатқан байқаудың басты мақсаты тек қана білімді арттыру ғана емес, ол еліміздегі жаңағы көлік саласындағы балалардың және де нақты кәсіпкерлердің ынтасын арттыру, бір-бірімен қарым-қатынасын нығайту.